Ama sizler kormetli konaklar, okuduşlar ve anlaşaniye, studentler de olma. Bugün temizliğimizin 26 yılında arnavdan, Cansar Seyzat'ta Şaniye Studentlik Kasiyolar Komitiyatı Mündasörü'ne, ar namısım, kasretim, mahtanışım, 7-90 adlı bir gün geçimizde, koşuşlarımızda. Temizlik en bastabında olmaz. Tövbesizlikке қан төгіссіз. Бейбіт түрде қол жеткізгеннен кейін ғана елімізді әлемнің өркениетті мемлекеттерінің қатарына қоса алдық. Осы кезеңде Қазақстанды дүние дидарындағы ең мықты мемлекеттер танитындай, сыйлайтындай деңгейге жеткізген тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлындай көреген саясаткердің ерен еңбегі дәл бүгін және де әрқашан айтып өтеміз. Тәуелсіздік күні еліміздің барлық азаматтары үшін орны ерекше мереке деп білеміз. Себебі осынау жүрек жарды қуанышқа толы күнді ата бабаларымыз ғасырлар бойы армандап күтумен өтті. 90 оқиғасынан қатысқан батыр ардагерлерімізді бір минут үнсіздікпен еске алуға рұқсат етіңіз. Армандарды жақындатып тұрамыз, біздің жаққа жеткен екен жыламыз. Егемендік ел бақыты ерлігі, ол қалайы құтты болсын қуаныш. Армысыздар, құрметті қонақтар, оқытушылар және тәуелсіз еліміздің ұрпақтары. Алғашқы сөз кезегі университетіміздің проректоры, тәрбие және әлеуметтік жұмыстар жөніндегі проректоры Дәуренбаева Жанар Абжанқызына береміз. Құрметті қонақтар, құрметті студенттер, бүгінгі салтанатты кешіміздің келіп отырған қадірменді қонақтары және ұстаздар қауымы. Өздеріңіз білесіздер, баршамызды келе жатқан тәуелсіздік мерекесімен құттықтаймын. Бүгін университетімізде жастар саясаты бөлімі, студенттік кәсіподақ ұйымы тарапынан үлкен бір салтанатты кеш өткізіліп отыр. Бүгінгі күні осы деңгейдегі үлкен шаралар барлық факультет деңгейлерінде өткізіліп отыр. Кафедраларда, бірлестіктерде, факультеттерде үлкен іс-шара өткізіліп, оның жалғасы бүгінгі біздің жатақханаларымызда осы өз белесін алып отыр. Бүгінгі біздің салтанатты кешімізде арнайы қонақ ретінде Қазақ газетінің редакторы Қамбаров Қали бауырымызды шақырып отырмыз. Қали бауырымыз осы университеттің шәкірті, осы түлегі, осы мына бауырымызды оқытқан ұстаздарды келіп көріп отыр. Осы 90-ға қатысушы. Сондықтан ойлаймын, бүгінгі күні университетіміз тарапынан іс-шаралары өте жоғары деңгейде көп өткізіліп отыр. Бүгін осы келіп отырған факультеттің декандары мына мерекенің қарсаңында әр студентті арнайы осы акті залына жинап, балаларды мына бүгінгі тарихи тағылымы мол іс-шара деңгейінде мына қатысушыларды сол кезеңдегі студент кезіндегі өмір белестерімен таныстырып, бүгінгі студенттерге патриоттық рух беру деңгейінде жақсы бір іс-шараны өткізіп, сіздермен бірге тамашаласа деген деңгейде өткізіліп отыр. Сондықтан ойлайым, келіп отырған қонақтарға, мына профессорлар қауымына, университет тарапынан тағы да келе жатқан мерекемен құттықтап, баршаңызға еңбектеріңізге табыс, дендеріңізге саулық тілеймін. Сіздермен бірге осы мерекелік іс-шараны тамашалап, уақыттарыңызды бөліп келіп отырғаныңызға университет тарапынан тағы да рахмет айтамын.